Bu yıl öngörde su tasqını bolu kaupı joğara. Mamandardın aldın ala bolşamı boyunca 87 elde mekenge su kiruü mümkün. Oblıstın arnaya kizmetleri tabiğe apatpen küreske dayın ba? Tehnika mamandar jetkilikti mi? Öngör başısı Qawesir Muhammedov Tötenşe Jağdaylar Departamentinin mümkündüklerin tekserdi. Su basu kaupı joğarı kezen karsanında teknika men mamandar saqaday say turuu tiyis. Mono 5 sausaqtay biletin beyinde departament başlığı kazır dayındıktarın pısıqtap jatır. Mona kaz qatar tizilgeninin barlığı aldağı köktemde koldanılığı mümkün. Arasındağı kibiri ötken jılı satıp alınıptı. 2023 jılı 11 birlik teknika satıp alındı. Bu jergilikti büjet jäne respublikalık büjetten. Odan bölek 3 Uçkışsız uçuk kuralları satıp alındı bu zaman avuyu. Odan bölük aytıp ketetinimiz kazırdın özünde oblıstık büjetten bizge 430 milyondan astam karjı bölünüp konkursluk jımıstap jürgizilip jatır. Atalgan karajatka biz tek kana osu su taskınına karsı teknikalar gana emes өрт сөндіруге де және басқа да авариялық құтқару жұмыстарына қажетті құрал саймандарды да сатып алу көзделіп отыр. Мына квадрокоптер бірден көзге түседі. Бұл жайлы жаңа арнайы маманнан ақпарат алдық. Қолда бар дерекке сүйенсек, оның мүмкіндігі өте зор. Бірінші қасиеті фото және видеоның сапасы өте жоғары. Екіншіден онда дауыс зорайтқыш құрылғы бар. Ол арқылы су басқан аумақтағы жандарға жедел ақпаратты оңай жеткізуге болады. 500 метр биіктікте 16 шақырымға дейін ұшатын квадрокоптердің тағы бір қасиеті адам мен жануарлардың сұлбасын көрсете алуы. Яғни жоғалған тұрғындарды күнді және түнгі уақытта ағаш ішінен немесе су басқан төңіректен оңай тауып алуға болады. Департаменттің осы және өзге де мүмкіндігімен облыс әкімі Қауез Нұрмұхамбетов арнайы келіп танысты. Одан бөлек қазіргі таңда 472 жеке құрал мен 134 техника, содан кейін 82 мотопомпа жалпы облыс орталығында дайын тұр. Бәрі істеліп тұр ғой. Бәрі істеліп тұр, бәрін тексеріп шықтық қазір. Жол талғамайтын көліктер, су соратын құрылғылар, адамдарды және жануарларды құтқару жасақтары мен жедел жәрдем. Мұның барлығы бір жерде топтасты. Әр қайсысымен танысу барысында аймақ басшысы жауапты жандарға жолдардағы су өткізетін құбырларды уақытында ашу жөнінде тапсырма берді. Тағы бір маңызды міндет қар шығару. Ақ ұлпа уақытында шығарылмаса, жығылғанға жұдырық болуы мүмкін. От 11 до 12-13 тысяч кубов снега. Петропавлда күн сайын 11 мың текше метрден астам қар шығарылады. Бүгінгі таңда жалпы көрсеткіш 500 мың текше метрден асып кетті. Жұмысқа әлі де қарқын қосу қажет. Себебі ақ ұлпаның көлемі үлкен. Оның үстіне алдағы уақытта тағы түспек. Синоптик мамандардың болжамына сүйенсек, өңірімізде су тасқыны наурыз айының соңында байқалуы мүмкін. Егер тасқын қауіп төндіріп, жерлестеріміздің күші жетпесе, өзге өңірлерден құтқарушылар шақырылады. Қазіргі таңда Астана қаласы, Жамбыл және Қызылорда облысындағы мамандармен келіссөздер жүргізілген.